Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Эксел оқулығының Workbook'ын талдап түсіндіріп беретін боламын. Оқушылар, видеоны көріп басамыз бұрын каналға тіркеліп кетеміз, себебі мендегі видеолардың көбісін 90% оқушылар тіркелмей қарайды екен. Сол себепті еңбегімді бағалап каналға тіркеліп кетсеңдер керемет болар еді. Және де алдағы уақытта шығатын ПЖБ, ТЖБ тапсырмалардың жауабын Students және де Workbook жауаптарын тек тіркелген оқушылар көретін етіп қоятын боламын. Сол себепті тіркеліп алайық. Бірінші Exercise 1. Vocabulary. Fill in attraction, view, will, bottom and landmark. Осы сөздерді мына бос орынға қойып жазып шығыңдар дейді. Бірінші, the London Eye is a huge steel and a glass wheel. Яғни біріншіге will сөзін қоямыз. Келесі, we have a great view from our windows. View сөзін қоямыз. Yes, the Eiffel Tower is a famous landmark. Төртінші, the building is 100 meters from top to bottom. Бесінші, the British Museum is a popular tourist attraction in London. Яғни осы сөздерді қойып жазамыз оқушылар. Келесі екінші тапсырма exercise 2 choose a correct response. Яғни A мен B'нің бірін дұрысын таңдап жаз дейді. Бірінші, where is the bedroom? Жатын бөлмен қайда дейді. Жауабы it's upstairs. Болады, it's really big. Бұл өте үлкен деген жауапқа сәйкес келмейді сұраққа, сол себепті it's upstairs деп жауап береміз. Is Anna here? Анна осында ма дейді, жауап береміз. Yes, she is in her room. Ол өзінің бөлмесінде деп жауап береміз. Келесі, your room is great. Сенің бөлмең өте керемет дейді. Жауабы yes, it's big. Я, ол өте үлкен. You have got a computer in your room. Жауап B болады. Yes, and TV. That's my guitar. Жауабы fantastic болады. Осы жауаптарды белгілеп жазасыңдар. Келесі үшінші тапсырма exercise 3 use the sentences to complete the dialogue. Яғни диалогқа мына 4 берілген сөйлемді дұрыстап жазуымыз керек, құрастырып. Бірінші, who is this guitar дейді. Бұл гитара кімдікі дейді. Your room is great. Сенің бөлмең өте керемет дейді. You are very lucky. Сен өте бақыттысың дейді. Is Mark here дейді. Марк осында ма дейді. Енді Стив пен миссис Браунның әңгімесі екен. Hello, Mrs. Brown дейді. Сәлем, Mrs. Brown дейді. Is Mark here? Марк осында ма дейді. Yes, he is in his room. Я, ол өзінің бөлмесінде дейді. Thanks дейді. Your room is great. Thanks дейді. Hi Mark, рахмет. Сәлем Марк дейді. Your room is great дейді. Сенің бөлмең өте керемет дейді. Hi Steve, сәлем Steve. Yes, it's really big дейді. Я, бұл өте үлкен дейді. You have, так, Steve айтады. You have got a TV, a DVD player and a computer. Who is this guitar дейді. Және де теледидар, DVD player және компьютер бар екен. Ал мына гитара кімдікі дейді. It's my brother's дейді. Бұл менің ағамдікі дейді. You are very lucky. Сен сондай бақыттысың дейді. You have got everything in your room. Сенің бөлмеңде барлығы бар екен дейді. Осы сөйлемдерді мұнда жазып шығамыз оқушылар. Келесі. Write a new dialogue about your bedroom. Use the dialogue in exercise 3 as a model. Үшінші жаттығудағы диалогты негізге ала отырып, ұқсастырып, диалог құрап жаз дейді. Яғни өзіңнің бөлмең жайында дейді. Мен мұнда диалог құрастырдым. Яғни бұны көшіріп алу міндетті емес оқушылар, себебі сендерге сәйкес келмейді, дұрыс емес баға алып қалулары мүмкін. Айжан мен бұл жерде Гүлнұр деген құрбысының үйіне барады, сол жайында диалог құрастырдым. Айжан айтады, hello, Mrs. Айнұр. Сәлем, Mrs. Айнұр. Is Гүлнара here? Мұнда Гүлнар осында ма дейді. Yes, she is in her room. Ол өзінің бөлмесінде. Thanks. Hi, Гүлнұр. Сәлем, Гүлнұр дейді. Your room is great. Сен бөлмең өте керемет. Hi, Айжан. Yes, it's really big. You have got a computer and a MP3 player. Whose guitar is this? It's my brother's. You are very lucky. You have got everything in your room. Яғни мысал ретінде осындай жазып беремін сендерге түсінікті болу үшін. Келесі бізде 5-ші жаттығу exercise 5 listen тыңда дейді. And fill in the furniture parts of a room. Тыңдауымды тыңдау керек, және де мына бос орындарды біз толықтыруымыз керек. Бірінші, the bed is next to the window. Келесіге desk қоямыз, яғни the desk is behind the door. The chair is in front of the desk.
there is a lamp, яғни қатармен жазып шығасыңдар. On the desk, the wardrobe is opposite the door, the bookcase is next to the wardrobe, I love my room дейді. Яғни осы сөздерді тек бос орындарға қатармен жазып шығасыңдар оқушылар. Келесі бізде 11-ші бет. Exercise 1. Read the article and match the paragraphs of the headings below дейді. My dream home дейді. Менің арманымдағы үйім дейді. Бірінші оқып берейін. My dream home is in Australia near the sea. Менің арманымдағы үй ол Австралияда көлдің жағасында дейді. It has got 3 floors and outside there is a swimming pool. Онда 3 қабатты үй дейді, және де оның бассейні бар дейді. Inside ішінде it has got a huge living room with a fireplace. Ол жерде қонақ бөлмесі бар, үлкен каминмен дейді, яғни андай оты бар ғой. A modern kitchen, сәнді ас үйі, 4 bedrooms, 4 жатын бөлмесі, and there's 3 bedrooms, 3 ванна бар дейді. My favorite room is the TV room on the second floor. Менің сүйікті бөлмем ол 2-ші қабатта теледидар қарайтын бөлме дейді. It has got a sofa, онда шкаф бар дейді. A huge TV, әдемі теледидар, and a DVD player, және DVD бар дейді. It's very cozy there, онда сондай удобный, уютный дейді. Келесі, my dream bedroom is very cool. Everything is black, white and silver. I've got a bed with lots of big pillows. Менің сүйікті бөлмем өте керемет дейді. Everything is black. Ол жерде барлығы қара, ақ және күміс түсті дейді. I have got a bed with lots of big. Менің төсегімде үлкен жастықтар бар дейді. A wardrobe дейді, шкаф бар дейді. A bookcase, кітап сөресі, and a comfortable armchair. Удобный креслом бар дейді. For reading and a computer. Креслом бар оқығанға және компьютер ойнағанға дейді. Also, my bedroom has got a bathroom just for me. Және менің бөлмемде өзіме арналған ванна бар дейді. Маған арналған дейді. I like my bedroom, my dream home, because it's beautiful and there is a great view of the sea. It's fantastic home дейді. Енді бірінші бізде былай орындаймыз бұл тапсырманы. Now ABC-дің қай жерде айтылғаны туралы мына жерге қойып шығуымыз керек, яғни бірде B болады екен, A description of Sarah's dream house. Сараның армандағы үй жайында дейді, бірге B-ді қоямыз. Келесі екіде A дейді, яғни A description of Sarah's dream bedroom. Сараның арманындағы үй бөлмесі жайында, екіге A қоямыз. Келесі үшке C қоямыз, яғни why she likes her dream home. Не себепті ол өзінің армандағы үйді армандайды дейді, үшке A-ді қоямыз, C-ді қоямыз. Осылай жазып шығамыз оқушылар. Келесі екінші тапсырма, exercise 2, answer the questions so they are true about you. Өзіңе байланысты етіп, мына сұрақтарға жауап бер дейді. Мен орындадым, яғни бірінші, where is your bedroom, dream house? Сенің армандағы үй қайда дейді. Мен мысал ретінде жаздым, my dream house is in London. Менің арманымдағы үй ол Лондонда. How many floors has it got? Неше қабатты дейді. It has got 2 floors. 2 қабатты. What is there outside? Оның сыртында не бар дейді. Outside there is a garden with flowers and trees. Бақша бар, гүлдермен, талдармен дейді. What rooms has it got? It has got a big kitchen, a library, 4 bedrooms and 2 bathrooms. What color is your bedroom? My bedroom is white. What have you got in your bedroom? In my bedroom, I have got lots of books, a computer and a cute bed. Why do you like your home? I like my home because it has lots of windows that let the sunshine in. Деп осылай сұрақтарға жауап береміз оқушылар. Келесі үшінші жаттығу. Exercise 3, guided дейді. Use your notes in exercise 2 to complete the article about your dream home. Екінші жаттығуда жауап берген жауаптарыңды қолдана отырып мәтін құрастыр дейді. Мысал ретінде былай жазуға болады. My dream home is in London. It has got 2 floors and outside there is a garden with flowers and trees. Inside it has got a big kitchen, a library, your bedrooms and 2 bathrooms.
My room is cool. Everything is white. I have got a computer and